ма, құрметті менің каналымның тұрақты көрермендері мен қонақтары. Ағылшын сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қайталау сабағы. Мен осыған дейін сіздерге бір тұрақты сөз тіркесін таныстырған болатынмын, иә, идиома. Ол apples and oranges болған. Естеріңізде бар ма, ол қалай аударылушы еді қазақшаға? Ол қазақшаға жер мен көктей айырмашылығы бар деген мағынада аударылады, иә. Қандай да бір салыстыруға келмейтін заттарды салыстырғанда қолданылатын идиома. Мысал үшін, you can't compare Chihuahua and German Shepherd because they are apples and oranges. Сіз Чихуахуа мен немецкий овчарканы салыстыра алмайсыз, өйткені олардың арасы жер мен көк деген сөз. Келесі мысал. You can't compare a house and a flat because they are apples and oranges. Үймен, жер үймен пәтерді салыстыра алмайсыз, өйткені олардың арасы жер мен көктей. Оның арасындағы айырмашылық деген сөз. Келесі мысалымыз. Жанар and Айжан are twins, but they are apples and oranges. Жанар мен Айжан егіздер, бірақ олар бір-біріне ұқсамайды. They are apples and oranges. Неге? Why? Because Айжан cries a lot, but Жанар loves a lot. Өйткені Айжан көп жылайды, Жанар көп күледі. Міне, осылайша бүгінгі біздің қайталау сабағымыз аяқталды. Сіздер енді бұны есіңізге түсіріп, жаттап алыңыздар деген ойдамын. Өзіңіздің сөйлеміңізді жазыңыз, пікірге қалдырыңыз, мен сізге жауап жазамын. Әдеттегідей, пікір қалдырыңыздар, каналға жазылыңыздар, сау болыңыздар.